Арма телекөрермен эфирде қорытынды жаңалықтар студияда тоқтар ғалым бүгінгі хабарымыздың басты тақырыптар жайында. Биылдан бастап өңірге келетін медициналық мамандарға төленетін көтерме ақы мөлшері өсті. Дәрігер Петропавлға жұмысқа тұрса 1,5 миллион теңге алады. Ал аудандарға барған жағдайда 2,5 миллион теңге төленеді. Бұл шешім облыстық мәслихаттың сессиясында қабылданды. Облыста көктемгі егіс науқаны қызды. Облыс әкімінің бірінші орынбасары Марат Тасмағанбетов бірнеше ауданда болып жергілікті аграрийлермен кездесті. Бүгін мәдениет және өнер қызметкерлерінің мерейлі мерекесі. Өз ісінің шеберлерін төл мерекелермен облыс әкімі Құмар Ақсақаловтың атынан оның орынбасары Ғани Нығметов құттықтады. Пандемия экономиканың әлсіз тұстарын көрсетіп берді. Бүгін жоғары Евразиялық экономикалық кеңестің отырысында Қасым Жомарт Тоқаев әріптестеріне алыс-берісті көбейтіп, кедергілерді азайту керек деген мәселені көтерді. Әлемде індет жайлағалы тауар алмасуда түрлі шектеулер көбейді. Енді елдердің әл-ауқатын жақсарту үшін экспорт пен импортты еселеп арттыру маңызды. Ал вирустың әлегінен құтылу үшін вакциналау жұмысына ерекше мән берген жөн, деді мемлекет басшысы. Бірнеше елдің президенті алқалы жиында көтерілген өзге де маңызды мәселелер жайлы келесі бейнематериалда. Кеңес төрағасы Қасым Жомарт Тоқаев ең әуелі пандемияның салдарына тоқталып, алдағы уақытта бірлесе атқаратын шаруаларға баса назар аударды. Пандемия и принятые меры по борьбе с ней. Пандемиямен күрес кезінде қабылданған шаралар жаһандану процесін үзіп, экономикалық әлемдегі құрылымды өзгертті. Қиын жағдай әлемнің ірі экономикалары арасындағы сауда-экономикалық қақтығыстармен күрделене түсті. Осы ретте әлемдік қоғамдастық неғұрлым күрделі мәселелерге тап болды. Індет денсаулық жүйесінің және жаһандық әлемдік экономиканың әлсіз тұстарын көрсетіп берді. Коронавирус көп салаға соққы болғанмен фармацевтика, медицина, цифрлық технологиялардың дамуына серпін берді. Ал ковидтан вакцинаны алғашқылардың бірі болып көршіміз ресейліктер шығарды. Көп ұзамай Қазақстанда өз вакцинасын өндіріске қойды. Мемлекет басшысы экономикалық дамуды қалпына келтіру үшін жаппай вакциналаудың маңызы зор екенін атап өтті. Біз халықтың арасында ауру жұқтыруды тоқтату үшін бар күш жігерді салып жатырмыз. Бұл ең алдымен жаппай вакциналаумен байланысты. Осы жылы ақпан айынан бастап Қазақстанда халықты ресейлік Спутник V екпесімен вакциналау белсенді жүріп жатыр. Ресейдің көмегімен біздің елімізде осы препараттың өндірісі жолға қойылды. Бұл табысты ғылыми өнеркәсіптік кооперацияның жарқын мысалы. Біз қосымша отандық Казвак вакцинасын шығардық. Осылайша Қазақстан вакцина шығарған 10 мемлекеттің бірі болды. Сауда экономиканы дамытатын басты орал, алайда одақ елдерінде кедергілер көп. Бұған карантин талаптарды өз салқын тигізді. Президент шектеулерді мейлінше азайтып, шекаралық сауда экономикалаңдарын дамытуға шақырды. Мәселен, қазір Қазақстан мен Өзбекстан бірлескен жобаны қолға алып отыр. Ол орталық Батыс Еуропа, Батыс Қытай стратегиялық автомагистралінің бойында орналасады. Сондай-ақ, транзиттің өзара саудасының өсуін қамтамасыз етеді және өнімнің қауіпсіздігін қамтамасыз етуге көмектеседі. Одақ аясында сауда логистикалық және көтерме тарату орталықтары жүйесін құру да үлкен маңызға ие. Мұндай жүйе біздің елдеріміздің азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Суэц каналындағы оқиға сауда жолдарының әлсіздігін және олардың әлемдік саудаға әсерін айқын көрсетті. Бұл орайда Еуразия елдері өздерінің транзиттік әлеуетін толығымен іске асыру керек. Қасым Жомарт Тоқаев көлік артерияларының трансшекаралық бөліктерін жаңғырту жөніндегі жұмысты қайта жеделдетуді ұсынды. Атап айтқанда, Евразиялық экономикалық одақ елдерінің бүкіл аумағында Батыс Еуропа, Батыс Қытай автомагистралін қайта жаңартуды аяқтауға жет. Бүгінгі күннің негізгі үрдісі онлайн сауданың қарқынды дамуы. Ол дәстүрлі дүкендерді біртіндеп ығыстырып жатыр. Кеңестің құрметті төрағасы Нұрсұлтан Назарбаев ел басшыларын бірнеше мәселеге ерекше назар аударуға жеттігін айтты. Экономический кризис, вызванный пандемией. Коронавирус пандемиясымен келген экономикалық дағдарыс біздің интеграциялық бірлестігіміздің беріктігінің сынағын айналды. Қауіпсіздік мәселесі бірінші орынға шығып отыр. Бұл азық-түлік, дәрі-дәрмек, цифрлық және қаржылық инфрақұрылым сияқты бірнеше саланың кең ауқымын қамтиды. Әлем жақын арада азық-түлік тапшылығын сезінуі мүмкін. Назарбаев осы орайда одақ елдерінің зор әлеуетін тиімді пайдалануға шақырды. Біріккен ұлттар ұйымының мәліметтеріне сәйкес 2020 жылдың қорытындысында азық-түлік тауарларының әлемдік бағасы соңғы 3 жылда ең жоғары болды. Осы жылдың басынан бастап әлемдік азық-түлік бағасының индексі 116 тармақты құрады. 2030 жылға қарай азық-түлікке сұраныс кемінде 35%-ға артатындығы күтіледі. Бұл алаңдатарлық тенденция. Біздің елдеріміздің әрқайсысы азық-түлік тауарлары өндірісінің көлемін арттыруға қажетті әлеуетке ие. Дегенмен, ішкі нарықты қорғау жөнінде
жөніндегі шектеу іс-шаралары агроөнеркәсіп кешенінің дамуын тежеп, азық-түлік тапшылығына алып келуі мүмкін. Жиын барысында Беларусь, Қырғызстан, Ресей, Өзбекстанның басшылары сөз сөйледі. Александр Лукашенко келесі кездесу онлайн емес, дәстүрлі форматта өтсе деген ниетін білдірді. Айтпақшы, мемлекет басшыларының келесі жиыны қазан айында Минскіде өтеді деп жоспарланған. Облыстағы егіс алқаптарының 35%-на дән себілді. Бұл миллион гектардан астам жерді құрайды. Облыс әкімінің бірінші орынбасары Марат Тасмағанбетов Қызылжар ауданындағы егіс барысын көріп, алқаптарды аралады. Диқандармен кездесті. Қыста қалын қар жауғанына қарамастан алқаптарда ылғал жеткіліксіз. Сондықтан ауыл шаруашылық құрылымдары қажетті технологияларды қолданып жатыр. Ал минералды тыңайтқыштардың 160 мың тоннасы сатып алу жоспарланған болса, соның 148 мың тоннасы сатып алынды. Семена и минеральное удобрение и жақсы тұқым, минералды тыңайтқыштар және барлық агротехникалық шараларды қолдану аграрлы сектордағы көрсеткіштердің тұрақты өсуіне әкеледі. Биыл тұқымның 9% сұрып жаңғыртудан өтті. Яғни біздің шаруашылықтар элиталық тұқымды көбірек сатып ала бастаған. Сервис жас жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне тиесілі бұл алқаптарға рапс себіліп жатыр. Биыл ауыл шаруашылығы құрылымы 12 мың гектарға дән екпек. Паровой поле. Тыңнан шыққан алқаптың 45% егілді. Ылғал аздау, биыл ауа райы жақсы болады деген үміттеміз. Сол себепті жоғары сапалы өнім аламыз деген жоспар бар. LT Гарант жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде егіс алқабының 30% дән екті. Кәсіпкердің айтуынша, минералды тыңайтқыштар әкелінді, жанар жағармай жеткілікті, техника бар. В основном сеем сейчас масличные. Негізден майлы дақылдарды себеміз. Оларға биыл сұраныс жақсы, бағасы жоғары. Ылғал қазір тапшы. Өткен жылы 22 мамырда қатты жаңбыр жауған есімде. Сол себепті жұмысты 2 күнге тоқтатқан едік. Ал биыл жауын шашын болмады. Сол себепті де дала жұмыстарын мерзімінде аяқтаймыз. Шаруалардың барлығы дерлік мемлекет тарапынан қолдауға ие. Өсімдік шаруашылығын дамытуға бюджеттен 17 миллиард теңге бөлінді. Бұл қаражат субсидиялауға бағытталады. Қазагро қаржы институттары арқылы 14 миллиард теңге көлемінде жеңілдетілген несие бөлінді. Мұның бәрі ауыл шаруашылығының дамуына сеп болмақ. Майгүл Сербек, Наталья Айтова, Рустам Тілеужанов, жаңалықтар қызметі. Биыл Аққайың ауданында 210 мың гектарға дәнді дақыл егіледі. Облыс әкімінің бірінші орынбасары Марат Тасмағанбетов ауданда болып, жергілікті аграрийлермен жүздесті. Көктемгі егіс науқанының барысымен танысып, Ленинская елді мекендегі сүт фермасының жұмысын көрді. Ауданда егіс науқаны қызған. Бүгінде жергілікті диқандар жалпы алқаптың 3-тен 1-не дән сіңіріп үлгерді. Шаруа ойдағыдай жүзеге асып жатыр. Жуырда ғана аграрийлер 26 техника сатып алған. Жыл соңына дейін жергілікті фермерлердің техника паркі тағы 90-ға жуық трактор, комбайн, егістік кешенімен толықпақ. Бұл ауданның ауыл шаруашылық саласын дамытуға сеп болары сөзсіз. 35% посевов сегодня по области засеяно. Облыстағы егін алқаптарының 1 миллион 400 мың гектарына, яғни 35%-ына дән сіңірілді. Бұл жақсы көрсеткіш. Биыл майлы дақылдарды 9 мамырдан еге бастадық. Сондықтан да дән сіңірген егістіктің көлемі үлкен. Жұмыс жоспарға сай жүргізіліп жатыр. Сұрақтарыңыз болса, мархабат. 45% ПТУ у нас сейчас посев сделали. Серіктестік алқаптардың 45%-ына дән сіңірілді. Майлы дақылдардан рапсты егіп біттік. Зығыр мен жүгері қалып тұр. Минералды тыңайтқыштарға байланысты арпаны екпей күте тұру қажет. Жерден жақсы өнім алушыны оны тыңайтуға жет. Осыны ескерген аудан диқандары былтыр 6,5 мың тоннаға жуық минералды тыңайтқыш сатып алған. Биыл тағы 10 тонна алуды жоспарлап отыр. На сегодняшний день с район обеспечен ГСМ 100%. Бүгінгі таңда аудан аграрийлердің барлығы жанар жағармаймен қамтамасыз етілген. Минералды тыңайтқыштарды алу жөнінде келісімшарт жасалынды. Бірінші және екінші кластағы тұқым сараланды. Егіс науқанын мерзімінде аяқтаймыз. Бүгінде ауданда 90 шаруа қожалығы мал шаруашылығымен айналысады. Солардың арасында Иван Зенченко жауапкершілігі шектеулі серіктестігі Ленинская елді мекенде сүт фермасын ашып, кәсібін дөңгелетіп отыр. Кәсіпкердің айтуынша, алдағы уақытта сауын сиырлар санын 2000-нан асыру жоспарланған. Нұрсұлтан Тілектес, Наталья Айтова, Рустам Тілеужанов, жаңалықтар қызметі. Мамырдың 21-і халқымыздың бай мәдени мұрасы мен руханиятының дамуына үлес қосқан мәдениет және өнер қызметкерлерінің мерейлі мерекесі. Облыстық филармонияда салтанатты іс-шара өтті. Қазіргі таңда бұл салада 2300-ге жуық адам еңбек етіп жатыр. Солардың 53-і бүгін түрлі марапатқа ие болып, құрмет қошеметке бөлінді.
Мәдениет және өнер қызметкерлері күні Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың жарлығымен 2013 жылдан бері тойланып келеді. Елдің өнер көшін алға ілгерілету және халықты рухани азықпен байыту үшін мәдениет саласында бүгінгі күні 2300-ге жуық солтүстік қазақстандық жұмыс істейді. Өз ісінің шеберлерін төл мерекелерімен облыс әкімі Құмар Ақсақаловтың атынан оның орынбасары Ғани Нығметов құттықтады. Сіздің роліңіз өте маңызды мемлекеттің дамуында. Сіз жастарды, но жақсылыққа, патриотизмге шақырасыз, ұлттық құндылықтарды дәріптейсіз. Осы мәдениет саласының қызметкерлері біздің еліміздің болашағының үлкен кепілі, жақсы дамуымыздың. Сол себепті біз мемлекет тарапынан сіздерге жағдайды әрдайым жасайтын боламыз, жасап келеміз. Былтыр мәдениет саласын дамыту үшін өңірге қазынадан 7 миллиард теңгеге жуық қаржы бөлінді. Осының арқасында көптеген өнер ошақтарында күрделі жөндеу жүргізілді. Ғани Сақтағанұлының сөзінше бұл жұмыстар биыл әрі қарай жалғасын таппақ. Шара барысында облыс әкімінің орынбасары мейрам иелерін марапаттады. Төл мерекеде мәдениет саласының үздігі төс белгісімен Ақан Сері атындағы облыстық филармонияның 8 Сері атындағы Қазақ халық аспаптары оркестрінің әртісі Сандуғаш Оңғарбаева марапатталды. Ол 30 жылға жуық қара шаңырақта қазақ халқының ұлттық аспабы қобызда ойнап келеді. Барлық әртістерімді бүгінгі төл мерекелерімен құттықтаймын. Және бәріне творчествалық табыс тілеймін, отбасына амандық тілеймін. Осы Қазақстанымыз өркендей берсін. Осы марапатталғаны өте қуаныштымын. Және бұл марапат екінің біріне беріле бермейді. Және осы менің мәдениетке қосқан үлесімді бағалағаны үшін бәріне алғыс айтамын. Шалғай аудандарда өнерді дамытуға зор үлес қосып жүрген мамандарда түрлі марапатқа ие болды. Поздравляю всех своих коллег. Мәдениет саласында еңбектеніп жүрген барлық әріптестерімді кәсіби мейраммен шын жүректен құттықтаймын. Сіздерге зор денсаулық, еңбектің жемісін көруге тілектеспін. Ең бастысы бір сахнада жиі бас қосып, халыққа бақыт пен қуаныш сыйлайық. Елдің атын шығаратын негізгі екі сала бар. Олар мәдениет пен спорт. Сондықтан да халқымыз өнерпаздарын әрдайым құрмет тұтқан. Шара соны концерттік бағдарламаға ұласты. Майгүл Сейілбек, Райынбек Биғужаев, жиналықтар қызметі. Облыстық мәслихаттың кезектен тыс 4-ші сессиясы өтті. Бұл жолы көптен бері халық аузында жүрген Петропавлдың бас жоспары бекітілді. Сондай ақ өңірге келетін медициналық мамандарға берілетін көтерме ақы мөлшерін арттыру туралы шешім шығарылды. Енді ауылдық жерге баратын мамандарға 2,5 миллион теңге бір реттік төлем жасалады. Өңірге келетін медициналық мамандарға төленетін көтерме ақы мөлшері өсті. Жас маман Петропавл қаласына жұмысқа тұрса 1,5 миллион теңге алады, ал ауылдық жерлерге барған жағдайда 2,5 миллион теңге төленеді. Бұл алдымен өңірдегі кадр тапшылығын шешеді, екіншіден медициналық қызметтің сапасын арттырады. Подъемное пособие в размере 1,5 миллиона теңге стали получать и специалисты. Медициналық кадр жетіспеушілігіне байланысты өңірге келген мамандарға берілетін көтерме ақы мөлшерін арттыру шешімі қабылданды, бірақ төлемі қалған қызмет қызметкерлер 5 жыл сол жерде жұмыс істеу керек. Егер жұмыстан мерзімінен бұрын шығып кетсе, ақшаны қайтарады. Петропавлдың 2035 жылға дейінгі құрылысының бас жоспарын бірнеше рет қоғам өкілдері және депутаттар талқылап өзгерістер енгізген болатын. Ал бүгін сол жоспар облыстық мәслихат отырысында бір ауыздан барлық енгізілген өзгерістермен қабылданды. Были высказаны замечания о неполном предоставлении информации касательно проекта генерального плана. Бас жоспарда көрсетілген барлық іс-шаралар өз істерінің мамандарымен талқыланды. Бас жоспарды жүзеге асыру жаңа заманауи жабдықтарды талап етеді. Сондықтан біз осы жоспарды ұстанып отырмыз. Күн тәртібіндегі тағы бір мәселе республикалық және облыстық бюджет шығындарын нақтылау болды. Медицина қызметкерлерінің еңбек ақысын көтеру, колледждерге арнап құрал жабдықтар сатып алу, педагогтердің еңбек ақысын көтеріп, спорт саласын дамыту және денсаулық сақтау кешендерінің құрылысын ұлғайту. Бұл қосымша қаражат жұмсалатын жұмыстардың әлі толық тізімі. Строительство объектов образования 540 миллионов тенге. Білім беру нысандарының құрылысына 540 миллион тенге бөлінді. Жұмыспен қамтудың жол картасы аясында 426 миллион тенге жұмсалды. Инфрақұрылымдарды дамытуға және нұрлы жер тұрғын үй құрылысы бағдарламасы аясында коммуналдық тұрғын үй қорын қайта құруға 3 миллиард 442 миллион тенге жұмсалмақ. Бүгінгі таңда облыста 250-ден астам медицина мамандары жетіспейді. Негізінен жалпы практика дәрігерлері, акушер-гинекологтар, кардиологтар және педиатрлар сұранысқа ие. Индира Ахатқызы, Анатолий Беланок, жаңалықтар қызметі.
Ауырып еміздегенше ауырмаудың жолын іздеген абзал. Облыста бүгінде 67363 адам коронавирусқа қарсы екпенің бірінші компонентін салдырды. Ал толық вакцина алғандардың саны 28 мыңға жуық. Бірақ әлі күнге дейін екпе қойдыруға сескеніп жүргендер бар. Бұған қатысты халық арасында түрлі пікір қалыптасқан. Арна тілшілері екпе алған азаматтармен тілдесті. Олардың халыққа айтары бар. Сюжетті көрелік. Галия Сыздықова номер 1-ші қалалық аурухананың инфекциялық бөлімінде еңбек етеді. Вирус тарай бастағанда алғашқы пациенттерді қабылдаған ақ халаттылардың бірі. Бұрын соңда адам баласы естімеген ауруға шалдыққан сырқаттарды үреймен қабылдағанын жасырмайды. Ең алғашқы пациенттерді былтыр наурыз айының соңы сәуір айының басында қабылдай бастадық. Ең алғаш инфекциялық бөлімге жатқызылған науқастарда ауру белгілері болған жоқ. Тек вирус жұқтырғанын растайтын ПТР тестері ғана бар еді. Ал маусым айынан бастап сырқаттар ауырып түсе бастады. Басында бойымызды үрей биледі. Өйткені не істейтімізді, қалай емдейтімізді білмедік. Ал шілде айында науқастардың көп болғаны сонша жатқызатын орын таппай қалдық. Стационарларда орын жетіспеушілігі сынды проблема тек біздің облыста емес, барлық өңірлерде болды. Бірақ санитария мамандар тарапынан енгізілген шектеу шараларымен дәрігерлердің еңбегі өз нәтижесін берді. Аурудың беті толықтай сейілмесе де жағдай біраз жеңілдеді. Қазір облыс жасыл аймақта, дегенмен сақтық шараларына бағынбаса қызыл аймақтан бірақ шығуымыз ғажап емес. Сондықтан тұрғындардың басым бөлігі вакцина салдыруға көшкен. Олардың арасында түрлі жастағы азаматтар бар. Сейчас вопрос, который касается вакцинации, очень актуален. Қазір вакцина салдыру мәселесі өте өзекті. Өйткені кез келген инфекцияны жеңу үшін адамның иммунитеті мықты болуы керек. Адамдар вакцина вирусты жеңбейтін түсінуі керек. Ол иммунитетті жақсартады, антидене қалыптастырады. Сондықтан екпе алған ең дұрыс шешім деп ойлаймын. Азаматтар тек өздерін ғана емес, жақындарын, туған-туыстарын, айналасындағыларды ойлау қажет. Мен өзім екпе қабылдағандардың арасында алғашқылардың бірімін. Бүгінде облыста тұрғындарға вакцинаның үш түрі егіледі. Олар ресейлік Спутник V, отандық Қазвак және Біріккен Араб Әмірліктеріне жеткізілген Хаятвакс вакцинасы. Өңірде 70 мыңға жуық адам коронавирусқа қарсы вакцинаның бірінші компонентін алып үлгерген. Ал екінші компонент әзірге 27582 азаматқа салыныпты. 100-ге жуық екпегі пункті бар, ал жылжымалы пункттер саны 10-нан асады. Нұрсұлтан Тілектесов, жаңалықтар қызметі. Петропавлда әккі ұры 5 жыл бұрын тонаған үйіне тағы да ұрлыққа түсті. Бұл жолы полицейлер қылмыстың ізін суытпай ашты. Қылмыскер пәтер тонаған үшін бұрын бірнеше рет сотталған екен. Үйіне келген жұмысшы кентінің тұрғыны терезенің сынғанын көрген. Бағалы заттарды іздеген ұры үйдің астан кестен шығарыпты. Я приехал с работы, когда узнал, что обокрали. Раз сюда руку. Бах, деньги на месте. Можно представить? То есть они даже сюда не залезли. Там что-то вон дверь выломали. Полицейлер осыған ұқсас қылмыстарды жасаған үшін бұрын бірнеше рет сотталған 45 жастағы қала тұрғынын ұстады. Ұрланған заттар оның пәтерінен ал алтын ломбардтан алынды. Келтірілген шығын көлемі 200 мың теңге. Мы очень благодарны. Нам все вернули. Преступника поймали. Ну, мы очень благодарны нашим сотрудникам Петропавловска, что у нас так милиция работает быстро. 2016 жылы да ол үй иелері болмаған кезде осы үйге ұрлыққа түсіп, алысқа ұзамай ұсталған еді. Сол жолы 2 жылға бас бостандығынан айырылды. 2018 жылы босап шыққаннан кейін 2 аптадан соң пәтер ұрлығын жасады. Сот ер адамды 2 жыл 5 ай мерзімге соттады. Босап шыққанына 1 ай өткен екен. Полицейлердің айтуынша, бұл жігіт күдіктілер тізіміне алғашқылардың бірі болып түскен. Себебі бұрын істі болған тұлғалар ерекше бақылауға алынған. Ұқсас қылмыстар жасалған кезде бұл адамдар бірінші болып тексерілет. Ағымдағы жылдың басынан 196 пәтер ұрлығы тіркелген, оның 120 фактысы ашылып, сотқа жіберілген. Кетер алдында пәтерлерін есіктерін тексеріп, үйдің әйнектерін ашып қалдырмау, және де мүмкіндіктері болса дабыл қоңырауларын орнатуға, және де аулаларда пәтер подъездерінде бейне бақылауларды орнатуға кеңес береміз. Тәртіп сақшылары үйден шыққанда есік терезелердің жабылғандығына көз жеткізуге кеңес береді. Мүмкіндігінше есіктерге мықты құлып орнатқан жөн. Тоқтарғалым ішкі істер департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.
Ел аумағында жолдағы қабылдау акциясы өтті. Шара барысында тәртіп сақшылары тұрғындардың сауалдарына жауап беріп, ақыл кеңестермен бөлісіп, құқықтық көмек көрсетеді. Санитарлық талаптарды сақтау мақсатында іс-шара алғаш рет онлайн форматта ұйымдастырылды. Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігінің бастамасымен өтіп жатқан акция 2 күнге созылады. Мамандардың сөзінше, шара басталғалы бері тұрғындардан көбіне жол қауіпсіздігін қамтамасыз ету, жол қозғалысын ұйымдастыру, автокөлікті тіркеу бойынша мемлекеттік қызметтер жүргізуші куәліктерін алу тәртібі, сондай-ақ әкімшілік құқық бұзушылықтар үшін айыппұл төлеуге қатысты сұрақтар келіп түскен. Данная акция в этом году проходит немножко в другом формате. Мамандармыз тікелей эфирге бір күнде 4 рет шығады. Сол себепті барлық тұрғындар еш қиындықсыз толғандырған сұрақтарын қоя алады. Біз болсақ өз тарапымыздан барынша көмек көрсетуге дайынбыз. Облыстық полиция департаментінің мамандары халықпен байланысқа Facebook және Instagram әлеуметтік желілері арқылы шығады. Бір тікелей эфирдің ұзақтығы 40 минут. Ал тікелей эфирде өз сұрақтарын қоя алмаған тұрғындар 61-25-26 кол орталығына хабарласа алады. Жалпы жолдағы қабылдау акциясының аясында соңғы 2 жыл ішінде солтүстік қазақстандық тәртіп сақшыларына 5000-нан аса сұрақпен өтініш келіп түскен. Ал ашық жобасына Петропавлда 56 кәсіпкерлік нысан қатысып жатыр. Еске сала кетсе, қосымшаны пайдаланған бизнес нысандары шектеу шараларына қарамастан жұмыс істеуге мүмкіндік береді. Бүгінде жобаға 56 кәсіпкерлік нысан қатысып жатыр. Оның 19-ы тестілік режимде жұмыс істеп жатыр. Спорттық ұйымдар, музейлер, кітапханалар мен колледждерден қосымшаға қосылуға кәсіпкерлер палатасына 30-ға жуық өтініш келіп түскен. Осы күнге дейін Петропавлда ашық жобасы арқылы карантин талабын бұзған 4 адам анықталды. Оның бірінде қызыл мәртебесі бар қала тұрғыны сауда үйіне кірмек болса, екіншісі мейрамханада тіркелді. Мұнда сары мәртебесі бар азамат, яғни науқас адаммен байланыста болған адам қоғамдық орынға келген. Карантин талаптарын бұзғандарға бірінші ретте ескерту жасалады, кейін қайталанса айыппұл салынады. Егер нысан иесі жобаға қатысу талаптарын бұзса және объектіге келушілерді 3 күннен артық есепке алмаған жағдайда қатысушы жобаға 2 аптаға дейін орала алмайды. Егер бірнеше рет бұзушылық анықталса, онда жобадан 2 айға шығарылады. Петропавл мектептерінің даярлық топтарында соңғы қоңырау соғылды. Салтанатты іс-шара нөмірі 42-ші орта мектепте де өтті. Білім ордасында 3 даярлық тобы бар, онда 64 оқушы оқиды. Даярлық топта бүлдіршіндер ойын арқылы оқып, жазып үйренеді. Шетел тілін меңгерді. 3 даярлық тобының 2-і орыс тілінде, 1 топ мемлекеттік тілде білім алады. Жалпы 2009 жылдан бастап тәлімгерлер мұнда 2 тілде білім алады. Бүгінгі күні оқу орнына 780 оқушы, 4 мұғалім бар. Хотим поздравить. Оқу жылының аяқталуымен мектеп ұжымын құттықтаймыз. Балалар дәстүрлі түрде оқыды. Ұстаздарымызға рахмет айтамыз. Балаларымыз есейіп қалды. Бүгінгі біздің мерекеміз осы мектеп қабырғасында, яғни былай айтқанда дәстүрлі түрде жылда өткіземіз. Ұстаздар, ата-аналардың қатысуымен және өзіміздің осы шағын бүлдіршіндердің қатысуымен. Жалпы 64 бүлдіршін дәріс алады бізде. Енді бүгін міне даярлық тобымен қоштасып олар Алламандық бөлсе осы 42-ден бастап, бастап сыныпқа ауысады. Осыны міне бүгін ата-аналармен бірге ұстаздар бірігіп, осы мерекені мектеп қабырғасында атап өтуде. Таза орман акциясы аясында солтүстік қазақстандық колледж студенттері 1 тоннадан астам қоқыс жинады. Орманды тазарту жұмыстарына облыс орталығының арнайы орта оқу орындарынан барлығы 100-ден астам адам қатысты. Таза орман акциясы дәстүрлі түрде өткізіледі. Бұл жолы Петропавлдағы Мешжан орманын қоқыстан тазартуға 129 жас ниет білдірген. Ұйымдастырушылар табиғи ресурстар және табиғат пайдалануды реттеу басқармасы және жастар мәслихаты. Солтүстік Қазақстан облысы аумағының 5%-ын орман алқап алып жатыр. Олардың барлығы учаскелерге бөлінген. Қауіпсіздігіне орман инспекторлары жауап береді. Әрқайсысына 3-3,5 мың гектарға дейін орман алқабы бекітілген. Население отдыхающие. Табиғат аясына шығып, демалыстан кейін қалдықтарын тастайтындар бар. Ауылдың кей тұрғындарда қоқысты полигонға апарғысы келмейді. Жолда орманға тастап кетеді. Ал орманшының олардың бәрін қадағалауға мұршасы жоқ. Таза орман акциясында колледж студенттері барынша белсенділік танытты. Олар қоқыс жинаудан өздері жарысқа түсті. Мы с ребятами решили. Балалармен Мешжан орманын тазарту үшін акцияға баруды шештік. Бұл өте жақсы бастама. Ормандарымызды тазарту керек. Бұл біздің байлығымыз ғой. Чистим лес. Біз қоқыс аз болсын деп орманды тазалаймыз. Қалдықтардың көбі негізінен пластик, резеңке дөңгелектер.
2 сағат ішінде студенттер орманнан 1 тонна 273 келі қоқыс шығарды. Нәтижесінде темір жол көлігі солтүстік Қазақстан кәсіптік педагогикалық және гуманитарлық техникалық колледждерінің командалары жеңімпаз атанып, дипломдар және бағалы сыйлықтармен марапатталды. Нұрсұлтан Тілектесов, Аяулым Жолмұханова, Анастасия Драняк, жаңалықтар қызметі. Бүгінгі айдар хабарымыз осы. Алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін. Аман сау болыңыздар.